Қала әкімінің іссапары жөндеу жұмыстары атқарылып жатқан Горняк орталық мәдениет сарайында жалғасын тапты. Мәдениет ошағында ауқымды жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы шеңберінде 4 адам еңбекпен қамтылған. Әлеуметтік нысанның қасбетін толықтай ауыстыру жоспарланып, оның сыртқы қабаты алюминийден, ал ішкі бөлігі пластикалық терезелерден құрылады. Бұл жөнінде мердігер ұйым өкілі қазіргі таңда бөлшектеу жүргізілуде екендігін баян етті. Сыртқы келбетін жоғалтпауымыз керек, себебі бұл қала орталығындағы тарихи нысандардың бірі. Сол себепті жұмыстардың сапалы атқарылуы мен оның көрнекті болуына аса мән беру қажет, деді шаһар басшысы. Сонымен қатар айтулы нысанның екі бірдей залында жөндеу жұмыстары атқарылуда. Дайындық залының терезелері ауыстырылып, қабырғалары қалыпқа келтіріледі. Ал көптен бері жөндеу жүргізілмеген балет студиясына айналар орнатылып, еден жаңартылады деп жоспарлануда. Жөндеу жұмыстары тамыздың біріне дейін тәмамдалу болжанған. Исторические такие серьезные ремонты идут именно в этом здании ДК, да? Тарихы тереңде жатқан мәдениет ошағының осы залында бірнеше ұрпақ тәрбиеленіп шыққан. Сондықтан біз үшін жөндеу жұмысының сапалы болуы өте маңызды. Сіздерге де жоғары жауапкершілік артады. Жақсы атқарасыздар деген үміттемін, деген қала әкімі мергер ұйым өкілдерінің алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Айта кетерлік жағдай, жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы ағымдағы жылдан бастап енгізіліп, халықты жұмыспен қамтудың негізгі құралы болмақ. Мемлекеттік бағдарлама жұмыспен тұрақты және нәтижелі қамтуға жәрдемдесу арқылы халықтың табысын арттыруға мақсаттылған. Жұмыспен қамтудың жол картасы биыл 600 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтамасыз етуге негізделген.